Сіз қазіргі ораза айында көптеп қолданатын құрма дәнегін қоқысқа тастап жүрсеңіз, бұл видео сізге арналады. Құрма дәнегінен пайдалы дертке шипа сусын дайындауға болады. Бұл видеоның соңына дейін қарап, пайдалы ақпаратқа ие болыңыз. Алдымен құрманы дәнегінен ажыратып аламыз. Содан кейін дәндерді суымен жуып, қабықтармен артық заттарды тазалаймыз. 500 мл суық суға салып қайнатамыз. Қайнату ұзақтығы 20-25 минут. Суытып, жылы күйінде ішсеңіз де болады. Дәмі тұзды сияқты болып көрінуі мүмкін. Бұл құрма сұрыптарына байланысты. Онда тұрған ештеме жоқ. Емдік мақсатта бұл сусынды күніне 3 рет тамақтан бұрын 100-150 мл шамасында пайдаланады. Емдеу курсы 7 күн. Ішектерде глиста, яғни құрт болған кезде, асқазан ішек жолдары ауруы кезінде және жөтел кезінде қолданады. Артериал қан қысымы жоғары болғанда, бетте дақтар мен қабыну кезінде, іш қату, қыжыл мазалағанда қолданса да болады. Құрма дәнегінен кофе дайындау үлгісі. Тазартылған құрма дәнегін қағаз сүлгімен құрғатып, алдын ала қыздырылған пешке 190 градуста 30-40 минуттай қыздырып аламыз. Немесе ыстық табада қуырып алсаңыз да болады. Қалауыңызша қошқыл қара түске дейін қуырсаңыз болады. Құрғақ әрі қуырылған дәндерді кофе ұнтатқышқа немесе блендер көмегімен ұнтақтаймыз. Әрі қарай күнделікті кофе дайындағандай қылып, ұнтақтың үстіне қайнаған суды құйып, немесе бір қайнатып алсаңыз да болады. Және де сүтпен де қолдансаңыз болады. Бұл кофені сүт қосып, сәл суытсаңыз дәмді коктейль сияқты болып шығады. Бұл сусындарда ас қорыту жүйесі бұзылыс кезінде және де иммундық жүйе төмендеген кезде пайдаланып көріңіз. Іштің қатуы кезінде де көмектеседі. Пайдалы ақпаратты жақындарыңызбен бөлісіп, арнаны қолдай кетіңіз. Лайк басып, комментарий бөліміне өз пікіріңізді қалдырыңыз.